Құрметті менің көрермендерім, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Дәулетиярқызы Индира. Мен сіздермен үй жағдайында қара қазанды қалай тазартамыз деген сұраққа жауап беретін боламын. Ол үшін менің каналыма жазылып, тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Ас адамның арқауы деген сөзді бәріміз жақсы білеміз. Тамақты қара қазанға жасағандықтан оның әу бастағы тазалығына нұқсан келері анық. Кейде қонаққа барған кезде бірінші қазанына қарап тамақ ішеміз. Яғни қазанның тазалығы сіздің қаншалықты ұқыпты екеніңізді білдірері сөзсіз. Ендеше осы қазанды үй жағдайында майлардан қалай арылтамыз? Осы жайлы айтамын. Бұл тәсіл қаржылай жағдайынан ең қолайлы болып саналады. Қара қазанды ағарту үшін кәдімгі үй шаруашылығындағы 75% және канцелярлық желім қажет болады. Суды қазан сиятындай үлкен ыдыста қайнатып, оған желім мен үгітілген кір сабынды саламыз және сабын ерігенше жақсылап араластырамыз. Қазанды ерітіндіге батырып, бірнеше сағат жай отта қазанды қайнатып аламыз. Судың қатты қайнап кетпеуін қадағалауымыз қажет. Қазанның майы еріген соң оны шүберекпен жақсылап сүртіп аламыз да сабының иісі кеткенше жуамыз. Қара қазан әп сәтте аппақ болып шыға келеді. Ас содасы, сірке суы және тұз. Бұл өнімдер әрбір асханадан табылары анық. Егер қазан түбіне тамақ күйсе, немесе ыдыста май қатып қалса, сізге көмекке осылар келеді. Яғни қазан түбіндегі майдан арылу үшін оны отқа қойып, бірнеше ас қасық тұз және сірке суын қосып майды ерітеміз. Ерітіндіні қайнатып, оған 80 грамм ас содасын қосамыз. Отты бәсеңдетіп, ерітіндінің қайнағанын күтеміз. Сосын қазан суыған соң оны жылы сумен жақсылап жуып тастау қажет. Құм. Қазанды ағартудың жаңа тәсілі. Кәдімгі құм арқылы ыдысты құмға толтырып, оның бәсең отта 10 сағат бойы қайнатып аламыз. Ескертетін жайт: процедураны жасағанда міндетті түрде терезені ашық қалдыру қажет. Аппақ қазан дәрежесіне жеткізу. Бір ыдысқа 2 ас қасық тұз, 2 ас қасық ас содасы, аздаған желім және 1 қасық кір жуатын ұнтақ қосамыз. Барлық қосындыны жақсылап араластырып аламыз. Егер қазанның тек ішін тазалау қажет болса, онда ерітіндіні ішіне құйып, бәсең отта қоямыз. Егер қазанның сыртын тазалау қажет болса, онда ерітіндіні қосылған үлкен ыдысқа қазанды салып, бірнеше сағат қайнатамыз. Қара қазанды жақсылап тазалау үшін тағы бір нәтижелі тәсілді ұсынамын. Ол үшін ыдысқа 1 ас қасық табиғи зәйтүн майы мен жарты қасық шикі жұмыртқа сарысын қосамыз. Қоспаны қазанға жағып, бәсең отқа қайнатамыз. Ескертетін жайт: бұл процедураны істеген кезде міндетті түрде желдеткішті қосып, терезені ашып және асхананың есігін жауып қою қажет. Өйткені түтін көп шығатыны мұны істегенде. Бұрындары апаларымыз қазанды отқа қойып күйдіріп ағартып алатын. Ал қазіргі кезде мұндай тәсілді қолданатындар қатары кемиген. Көпшілігі химиялық құралдарға жүгінеді. Оның үстіне қалада тұратындар үшін от жағатын жері де жоқ. Химиялық құралдардың көмегінсіз де қазанды ағартып тазартуға болады. Көбіміз ауылды жерде тұрғандықтан бұл химиялық заттарды қолданбаймыз. Қазанымыз қатты қақталып кетсе, плита пешті жағып, қыздырып, қазанды плита пештің көзіне қойып, қазандағы қақтарды түсіре бастаймыз. Онан соң кір сабынмен тазалап, ағартып жуып аламыз. Ең оңай тәсілі осы.
мүмкіндік болса ыдыстарды, күйген май тиген ыдыстарды уақытылы жуып тұрған жөн. Көбіміз біле бермейміз, кір сабының осылай да пайдасы көп. Достар, менің видеом ұнады деп ойлаймын. Ұнаған болса, маған подписка жасап, қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Келесіде қандай видео шығарғанымды қалайсыздар? Оны да комментарийға жазуды ұмытпаңыздар. Келесіде кездескенше сау болыңыздар.